Қонақжай студиямызға келген алғашқы меймандарымызбен таныс болыңыздар. Иә, таныс болайық. Қабдрахимов Батырхан боксер және де Наурызбай Кенжебай оның жаттықтырушысы. Қарсы алайық, қайырлы таң. Студиямызда қонақта. Қарсы алайық, қош келдіңіздер. Қайдасыздар? Вау, сыңғырлап-сыңғырлап келе жатыр, иә? Иә, сыңғырлаған дауысы қандай керемет, иә? Ал, былай да. Қош келдіңіздер. Неге? Неге? Боксерлерге тән осылай амандасу, иә? Түрледіңіздер, қош келдіңіздер. Жайғасыңыздар. Шолпанның түрі қонақжай студиямызға қош келдіңіздер дейміз. Қалдарыңыз қалай? Көңіл күй қалай? Иә, ассалаумағалейкум. Рахмет, ең біріншіден осы сәтті пайдалана отырып Таңшолпан бағдарламасына үлкен рахмет айтамыз. Басшылығына, ұжымына алғыс білдіреміз. Иә, алла енді мына жерді қарашы, қандай керемет кубоктар, иә? Мына жерді стол қандай бір керемет көркі кіріп қалды. Енді осы бір алған жетістіктеріңізбен ең әуелі таңның атысымен таныстырып бастасақ, иә, қоржындағы байлықтар, иә? Біз Таңшолпанда 4 жыл бұрын болдық. Сол 4 жылдың ішінде көп өзгеріс болды. Оның екеуі үшеуі ғана тұрған сияқты, иә? Иә, солай болды. 4 жылда толықты осылай, иә? Иә. Былтыр спорт шеберіне үміткер болып болыватыр. Жаңалық. Абхазияға барып келдік. 2019-да Абхазияға барып келдік. Ресей мемлекетіне барып келдік сол жерде. Абхазия республикасына барғанда үш спортшыны апарып, үш спортшы бірінші орын алып келді. 100% пайызыне результатпен келдік. Үш, әрбір спортсмен үш бой өткізді. Тамаша. 13 дейсің ғой? Бар болған 13 дей, иә? Сонда нешеде бастадың? Спортпен шұғылдануды. Бірінші рет қатыстым, 2 жылдай қатыстым. Содан кейін қойып кеттім боксты. Наурызбайға келді, Наурызбайға қатыстым, көп жетістіктерге жеттім. Міне келгенде осы 2-ақ қана болған, 2-3 ақ қана болған. Наурызбайға мен қатысып, жақсы-жақсы жерлерге барып. Келгенде дегенде 4 жыл бұрын Таңшолпанға келгенде, иә? 2-еу ғана болды, одан кейін мінекей қандай жетістігі? Иә, иә. Еңбек, жұмыс, нәтиже мінекей. Мойнындағы да жаңағы медальдарын айтуға да болады. Шынымен де өте көп сыңғыр-сыңғыр етеді жаңағы келгенде де. Ерекше көрінеді екен, иә? Сыңғырла соңғы қоңырау дегендей бір сыңғыр-сыңғыр етіп келдік. Енді алда қандай мінбер, енді қандай шың бар? Енді Қазақстан республикасының спорт шебері болып, алла жаса Азияға шығуға, олимпиада чемпионы болып үміткеріміз енді. Біздің енді спортшымыз, боксшымыз қазір 13-те дедік, иә? Спортты 7 жасынан бастап кәдімгі айналысып жатыр спортпен. Негізі қай жастан келе бастайды сол жаңағы 7-6-7 жастарда, иә? Иә, 6-7 жастарда келе бастайды балалар. Ең біріншіден ОФП деген группаларымыз бар. Солар общий физический подготовка жасайды балалар. Сосын кейін ғана уже бокс тастырамыз оларды. Ал спортқа келуге мысалға кеш деген уақыт бар ма? Мысалға 21-ден кейін кеш болады деген секілді. Жоқ, болмайды. 25-те. Мен 25-те, мысалға маған кеш емес пе? Болады, кеш емес. Мен де бастасам, спорттық карьерам бастама болады. Иә, әрине. Не қай болайын? Ойлану керек, иә? Иә, ойлану керек. Келіңіздер. Енді сіз академияның директорысыз. Академияда жұмыс істегеніңізге де біраз уақыт болды. Көбіне жастармен, жасөспірімдермен жаттығасыз, үйретесіз. Неге жасөспірімдер? Неге мысалы ересек спортшылар емес? Олармен жұмыс істеу әлдеқайда оңай ма, әлде қалай? Қиындық бар ма, жеңілдік бар? Ересектерге де жарыстар бар, ересектерге де жарыстар. Бірақ сіз көбіне енді жасөспірімдердің жаттықтырушысыз. Олардың жолдары не ұзақ қой. Олармен жұмыс істеуге болады, ертең жақсы нәтиже көрсетеді. Көнет, иә, олар. Жұмыс істегенде өте оңай сияқты. Қалай өзіңе жаттықтырушы? Өте жақсы. Мықты кісі ма? Қай спортшы жалпы әлемдік кеңістікте кумир саған? Головкин шығар енді. Головкин, иә. Мұхаммед Али, Майк Тайсон. Атың шықпаса жер өртеді дейді ғой. Негізі арманың қандай? Сол жаңағы Геннадий Головкин сияқты бүкіл әлемге танылу ма, әлде қалай? Арманым. Ең бірінші Қазақстан чемпионы болғым келеді. Боламын. Олимпийский чемпион болғым келеді. Көк туды жүре білетіп, Қазақстанның атын шығарып. Әмин.
Енді кезең-кезеңімен ғой. Енді 4 жыл бұрын келді ғой, 4 жылдан кейін мінекей мынандай тамаша бір жетістіктермен келіп отыр. Енді келесі бір 4 жылдан кейін келесі таң шолпанның студиясында жаңағыдай жетістіктердің барлығы жетіп орындалып келсек деген тілегіміз бар таңға. Енді таңғы тілек қабыл болады дейді. Біз көбірек айтқанша, мың рет естігенше, бір рет көрген артық дейді. Дәл қазір біз студияның мына бұрышына ғалеке өзіңізге жолдасақ, сіз кәдімгідей бір реквизиттеріңізбен дайын тұрған секілдісіз. Мен өзімді кәдімгідей жаттықтырушының рөлінде көріп тұрмын. Бірақ нағыз жаттықтырушы біздің мінекей жанымызда отыр. Біздің қонағымыздың, кішкентай ғана қонағымыздың өнерін тамашаласақ деген ой болып тұр. Медальдарыңды шеше қойсаң. Біздің студиямыздың енді өз жаттықтырушысы бар. Келе бар ортаға. Қолғап. Сіз де келіңіз. Мен дұрыстап тұрмын ба, соны айтыңыз. Мен кие қойыңыз. Мына жерге ортаға келіңіздер. Мына медальдармен мен суретке солайын сосын, алла. Сүрейге. Ал жарыққа, жарыққа. Мен дұрыстап тұрмын. Ғалымжанды көрейік сосын жаттықтырушыны, Қатты кетпедің, өз қуып жатыр мен. Кел ортаға жаба. Ғалымжанның бокса хабары бар сияқты ғой, иә? Ғалымжан, иә, негізі боксқа қатысқан, иә? Мен дұрыс емес деп тұрған секілді. Мен мойындай бір рет. Сіз көріңіз. Сіз бір рет көріңіз. Міне, нағыз шеберлік сағат осындай болу керек. Қазір көреміз ал. Нокаут. Тағы. Берге. Шуда. Тағыда, шуда. Ой, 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 тамаш. Енді, рұқсат болса, қолғабын бері тұрыс ма оған өтініш? Оған сиятын шығар, әлі семейбін? Сият. Сият, ә? Ғалымжан, сен ұрмақсың ба? Мен көрейін деп едім. Балышаққа саяхат істеп, жасық шақтағы, балышақтағы бір өнерін Ғалымжанның дәл қазір көрейік. Ғалымжан, намысты қолдан берме. Сикелек, сен маған айтып отыр. Мен дұрыс деп жатырмын ба, сен бүкіл таңшолпанның атынан ұрып жатсың деп. Аман қара. Міне, міне, міне. Қандай керемет. Ой, бәрекелді. Жалпы, Наурызбай мырза, 28 жаста да кеш емес қой, а? Кеш емес. Кеш емес, 28 жаста да кеш емес, Ғалымжан. Ғалымжан да. 50 жастағы ағаларымыз келіп жүр ғой. Қыздар да аласыңдар ма? Аламыз, қыздар да келеді. Келеді. Келет, қыздар да келет бізге. Бәрекелді. Бұйыртса, бұйыртса, міндет түрде барамыз. Рахмет сізге. Уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз келе ортаға. Енді біз бүкіл көрерменнің атынан, тек қана таңшолпан ұжымының атынан ғана емес, бүкіл көрерменнің атынан саған кішкентай ғана батырымызға, енді білмеймін, кез келген спортшының ол мақсаты ол олимпиаданың бағындыру, менің ойымша олимпиада шыңын бағындыру нәсіп етсін деген келеді. Сізге дәл осындай шәкірттеріңіз олимпиада чемпиондары, әлем чемпиондары көбейе берсін. Бұлар қолғап киіп, сәл жатырсаң ба, Ғалымжан, ентік болды. Ентік пе қайдасың? Бадырхан, жақсы ғой бәрі. Ой, мүлдем жүзбейті. Тамаша, енді дәл осындай көңіл күйде бағдарламамыз одан әрмен қарай жалғасақ дейміз. Қымбат телекөрермен жеңісті күндеріміз көп болсын деген тілекпен. Дәл қазір бізде әсем ән қабыл